Бүгін Google-етте қазір тіпті жастар емес, ағалар, апалар да инстаграмшик болып кеткен. Менің өзі жаңағы әлеуметтік желіде тек қана соны түсінетін сол инстаграмға да мен басқасын түсінемін жатырмын ғой. Ерке Есмахан, мен оны шегі қататын сондай бір комедия деп айта алмаймын. 2018-да не болып еді, хайптың неше түрлі болып кетті ғой қазір деген. Біз ғой? Иә, Елена Жүкем және Жания үшеуміз. Қазақ комедиясы көбейіп, сапасы өсіп келе жатыр, я? Маған соңғы шыққан фильмдер қатты ұнап жатыр. Әсіресе, жарай, мен айтпай қояйын. Одан да комедия жазып жүрген КВН-шілерден сұрап көрейік, жарай ма? Ең үздік кино комедиялар шеруін ең үздік жобада жасауды ұйғардық. Гугу әңгімеге қалған комедиялар өз алдына бөлек әңгіме. Бүгін біз әзілгештердің көңілінен шыққан әзілге толы киноларды сараптаймыз. Ал кеттік. Жалпы мен жалпы айтайын, менің сүйікті комедиям «Келинка тоже человек» атты. Қазір бәрі болады. Не бол соншама? Но менің сүйікті комедиям менің атым Қожа. Дой ойнағанда қателік менен бол. Жоқ, мен ғой ұтылған. Киноға сценарий жазатын жігіттердің кино көретін уақыты жоқ. Тарихты қопарып кеткендеріне себеп сол. Ай, жалпы иә. Уақыт болмай жүр киноға баруға. Шыны керек көрген жоқпыз. Бірақ құдай қаласа көріп бағасын береміз. Негіз шыны керек енді оны жасап жатқан достарымыз, таныстар, бір бірімізді танимыз, бір сахнада, бір салада жұмыс істегеннен кейін, өзіміз ондай кино түсірмегеннен кейін, мынанікі мынандай болды, мынанікі мынандай болды деп баға беруден бас тартамыз. Ол үлкен еңбек екенін білеміз. Ол жасалған дүние, әрқайсының өзінің көрермені бар, әрқайсы ол мына киноны талғайтын бар, ана киноны талғайтын бар, сондықтан қанша кино бар, соған барлығына 5 деген баға. И Альфредо. Он знаешь, как полирует? Они когда такси с лахту кукен дома. Жан все узнал. Что случилось? Знаешь? Астана, Экспо, Ерке Есмахан. Сама жақсы жігіт. Көзінде жылылық бар. Комедия сценаристері мен режиссерлері бұрынғы КВН ойыншылары. Сондықтан Марат пен Еркебұлан достарын сынағысы келмеді. Басқаларынан сұрайықшы қане. Шыны керек бұл сұраққа нақты жауап бере алмаймын, өткені былай шегім қатып күлген бір ондай комедия болған жоқ. Білмеймін. Маған осы менің достарымның үлкен ағаларымның түсірген Регистратор киносы қатты ұнады. Жоқшылықта жылауда үздік болған Ерке Есмаханның киносын бұл жігіт атап айтпады. Міне қызық. Өзі басты рөлін сомдаған картинаны неге төмен бағалады екен? Сен маған бар шындықты айтпайынша осы жерден қозғалмаймыз. Шындық керек пе? Онда тыңдаңыз. Ерке Есмахан, мен оны біз қатты былай шегі қататын сондай бір комедия деп айта алмаймын. Ол деген романтикалық мелодрама ішінде комедиясы мен сондай бір кино. Ендеше романтикасы басым шықпаған таза комедиялық туындыларға қайта оралайық. Шыққан комедияның бәрі күшті сияқты негізінде. Мен ойымша білмеймін, енді класстастар. Чина Күшік, Анара оның хозяйкасы. Бизнес по-казахски. Извините, помогите, пожалуйста, вещи донести. Чего таптың ба не? Брат или брак. Жалиться хочу. А келісімді бермесем қайтесің? Ал қашқанский. Төртінші қазір айтам. Мүмкін я жених. Я очень сильно люблю свою дочь. За нее любого парня. Ага, сол. Бесінші Регистратор. Міне қызық, Регистратор фильмін екі адам үздік деп тапты. Ендеше Регистратордың басты рөлін сомдаған жігіт не дер екен? Оған ұнайтын 5 комедия. Ой, ол өзі 5 ақ қой. Жена не стена. Кешіріңіз, қазір осындай бір көбейіп кетті ғой өзі. Тағы не бар, Сеситай. 5 причин любиться казаха. Атыңыз, атыңыз, кім болады? Замуж 30. Вот, басқа, что-то...
Казар Гудбай Мэбай шығады, айтпақшы, Гудбай Мэбай, вот тоже хорошая комедия. Да, уақта вообще бәрліктар, Азимжан, Нурдаулет, Дауд Шахисламов, потом Сабит бәрі. Да, клинка вышты, бәрі жақсы комедийншілер. Бұл фильмде 7-ші арнаның жүргізушісі Сабина Саякова да басты рөлді сомдайды. Только родственники мужа начали вмешиваться в нашу личную жизнь, я сразу сказала: «Гудбай, мой бай». Үздік актриса аталымына е болалар бекен әттесіміз. Оны уақыт көрсетеді. Әзірге ең күлдіргі әртістің атын анықтап алайық. Комедия жанды аты жөнін білмеуі мүмкін, бірақ айта берейді. Меніңше, әрине, баға номер бірінші отырған мен үшін, конечно, Абеке. Бірінші орын Абеке комедия саласында именно. Мен сендерге айттым ғой, қанап деп, айтпандаш деп айттым ғой, өтіндім ғой. Сен Амеке десе жақсы ма? Бүйтшейін. Козел десек, козел екен. Екінші орында Абеке, үшінші орында Абеке, 4-5-6 Абеке. Мен үшін ең мықты актер Оралғазин Марат. Мен үшін Еркебұлан Мырзаханов. Жаңа актер. Актриса, иә? Актриса да бола аламын. Керек болса. Маған мысалы Абеке ұнайды, Серіков. Иә, маған бүгінгі таңда кім қоя тұршы, маған бүгінгі таңда мысалы Шаконың ойнағаны ұнайды. Керемет, жас, дарынды актер. Шако деген мына жігіт. Я сам в шоке. Ана қыз айтамын да күнде қасына кетпейді. Тоже походу в тюрьму сидел. Ең мықты ол енді Әбунасыр Серіков. Орнынан тұрды, улыбы бар. Мы верим вам, Сабыржан. Я сказал, бугу! Менің осы өнердегі ағам, әкем десек те болады. Және біздің ең жақсы көретін Әсел Садуақасова. Ей, жылаңызшы! Кішкентай қыз құсап! Бір-бірден енді бізде жеткілікті деп ойлаймын. Нұрдаулет. Сол мектептен бастап, университеттен бастап, соған қарап, соған мәз болып. Ең күшті бізге. Изменаға вообще жоқ қой. Если че, тоқал аласың, и официально изменаға кетесің. Нұрдаулет әріптесін мақтап тұрған Мейіржанның өзі жақында Гугл әңгіменің қазанында қайнады. Ол туралы бағдарламаның соңында. Алло, алло, сәлеметсіз ба? А Ерке Смаханды бола ма екен? А бұл директор ма? Аха. Мен сұхбат алайын деп едім. Қызық, жұлдыздардың көмекшілері өздерден асқан жұлдыз сияқты. Бәрінікі сондай мекен, қазір білеміз. Алло, сәлеметсіз ба? Мейрамбек Беспаевті болай мекен? Мен сұхбат алайын деп едім. Алло, алло! Енді директорлықтың ешқандай кемшілігі жоқ. Ол аса қажет адам, қазір өнер адамдар үшін артықшылығы өте көп. Әсірсе мен өзімнің директорым Жанар, бірнеше мамандық иесі, заңгер болатын, сол документтер жағына өте көп көмегі тиетін, ұйымдастырушылық қабілеті өте жоғары деңгейде. Ектілге бірдей, өте сауатты қыз болды. Мынау Ерлан Мырза. Музыканың шыңында жүрген дәу ағалардың дәу бастығы. Виа Музартқа басшы боп жүргеніне 15 жылдан асты. Мұндай адалдықтың басты себебі достық дейді ол. Шын мәнінде сол енді, айналып келген кезде сол ғой. Бәріміз бірге оқығанбыз. Кейбіреулер продюсер болса, енді өздерін ес біліп, ел танып, жер танығаннан кейін барып танысып жатады, содан енді тіл табыса алмай жатады. Біздікі енді осы студенттік шақтан бері бірге келе жатырмыз, бір-біріміздің ақылымызды тыңдай аламыз, бір-біріміздің жаңа замечание дейді, дұрыс емес заттарымызды бір-бірімізге қабылдай аламыз. Сондықтан шығар, басқа не болуы мүмкін? Елдің бәрі Ерлан Мырза сияқты 15 жылға шыдай алмайды. Мәселен, Қайрат Нұртастың директорлары да, көмекшілері де 10 жылда 10 рет ауысты десек қателеспейміз. Енді жұмысқа келетін болсақ, бізде шынымды айтсам, ол баяғыда да бұдан 10 жыл бұрында болған. Бізде шынымды айтсам, мынау бастық екен, мынау менің жұмысшым екен деген бізде түсінік жоқ. Бізде бір команда. Біз барлығымыз Қайрат Нұртас үшін жұмыс істейтін адамдармыз. Қайрат Нұртастың бетте болу үшін, Қайрат Нұртастың шығармашылығы жоғары деңгейде болу үшін біз атсалысатын адамдармыз. Сол үшін де бізде туыстық қарым-қатынас десем болады шығар, да? Ал енді бірақ басшымыз ретінде әрине Гүзира Үсенқызын сыйлаймыз, Гүзира Үсенқызын тыңдаймыз. Жол көрсетіп отыратын сол кісі. Жанна Абуодан кеткен Меломен де, Тәуекел де ол туралы жақсы пікір айтып жүрген жоқ. Жаман пікірде де жария қылмайды бірақ олар.
не обесуй. Баяннан кеткен қыздар да үнсіз. Тәтті дауыстар мен әлі бұрынғы башылары туралы ләм мемдем едім. Ал Қайрат Нұртасқа бұрынғы директоры Мира ханым қайтып келіпті. Енді оның қазір уже уақыт өтті кетті, сол кезде не үшін кеттің деп сұрау керек еді. Енді қайтып келгеннен кейін оның не үшін кетіп қайтып келдіңіз деген. Қайлай қайтып келдім, өздері шақырды. Гүлзира Үсенқызы өздері шақырып, осылай ұсыныс түсті, сонымен қайтып келдім. Жалпы жұлдыздың продюсері немесе директоры болу оңай шаруа емес. Мен қазір сериалға түсіп жатқаныма байланысты біздің көбінесе уақытым сол сериалдың съемкасында өтіп жатыр. Жарты жыл түсіреміз, 120 серия. Сондықтан дәл қазір енді пиар директор қажет болмай тұр, сондықтан босаттым. 15 жылдық тәжірибесі барлар да зорға тіл табысады кейде. Сүйісіп жүрміз, енді білмеймін қалай. Ешкім ешкімнен қорқпайды. Бір-біріміз дос болып кеткенбіз. Ұрыссақ, жарты бір сағаттан кейін қайтып күліп ойнап жүре береміз. Өйткені бір-бірімізге кек сақтайтындай дұшпан емеспіз. Сол жұмыс үшін ұрысатынымыз белгілі ғой енді, басқа не. Сондықтан бір-бірімізге ондай қатты ренжитіндей ұрыс емес ол. Ол жұмыс барысындағы болып жататын әрекеттер ғой. Жұмысқа жұмыс деп, достыққа достық деп қарамайынша, әріптестік нәтиже бермейді. Тәжірибелі директор Ерланның айтары осы. Бірақ Музарттың өзіне сөзі сөзсіз жүретін ерекен, жастармен неге жұмыс істей алмай жүр? Музарт Лайфтың жігіттері қайда өзі? Музарт тобы бір жылдары шәкірт тәрбиелейміз деді. Нәтижесінде үлкен жобадан іріктеп топ құрды. Мен енді как продюсер, ал өзінің жеке, өзінің директор бар ол. Енді көбінесе халық сөйтіп айтады, оны сіздер қайықтан көрулеріңіз мүмкін, қазіргі заманда өзіңіз білесіз қой. Телевидение бәрі уже коммерческий басқаша. Естеріңізде болса, Музарт тобы клипті жиі түсірмейтін. Олардың видео қоржындары бай емес, ізбасарлары да сол жолымен келе жатыр. Сол үшін жоқтыңға сол үшін шықпайды, бар шығады, правительственный концерттерге шығады, анда шығады, мында шығады. Клип, 2-3 клип түсірілді. Ол да соған келіп тіреледі, оны көрсету үшін біз кімнің алдына барамыз. Айналып келген кезде мысалы клипті 10 000 долларға түсірсең, 10 000 доллар ротация беруім керек. Бізге ешқандай одан халық қазір одан гөрі интернетте көріп отырады. Қасиеттім киелім, жаралған сенен сүйегім. Интернет арқылы таратқан бұл кезден сол үшін біз клип түсіріп әуірі болмаймыз. Ендеше Музарт Лайфтың серлерін біз де ғаламтордан көріп тұрайық. Виа Музартымен 10 адам біз. Тағы да жаңағы Музарт Лайф қосылып отыр, директорымен бәрімен 10-15 адам коллективпен. Соның өзі жеткілікті бізге, әйтпесе көп бізге келіп, шәкірт болғысы келетін тәрбиеленушілер, болғысы келушілер, оларға біз енді тәрбиелейтін уақыт жоқ шын айтқан кезде, физически. Негізі әншілер әнші тәрбиелеп шығарды. Атаңызға айналған топтың директоры да, директорлар әскерін дайындауы заңдылық болар еді. Бірақ продюсер тәрбиелеу енді болды, бірек жігіттер келіп кетіп жатыр енді шын айтқан кезде, оған да уақыт жоқ. Бірақ енді бірек минусын көресіндей қойшы, мен өзім мінезім сондай шыдай алмаймын. Бірек жұмыс тапсырасың, оларға келіп созып жүрген кезде өзім екі рет барып келетін жерді олар солай қимылдайды, сол үшін. Каз-каз, гиба, тез, на 15 секунд перетұрш маған, мына постты срочно салуым керек. Анара, әрсен бәрі кейін қалып болып жүрші енді. Ту, бейбі қазым, қаш-қанша пікір келді маған, бәрін оқып шығуым керек. 5 секунд, пожалуйста. Анара, бір сағат өтті ғой, тасташ енді. Жүрші кеттік. Қойш прям, бір сағат өткен жоқ қой. Не болды сонша? Әлеуметтік желінің қаншалықты уақытты жеп қоятынын байқамайды қалатын болдық. Қазір тіпті жастар емес, ағалар, апалар да инстаграмщик болып кеткен. Жоқ, кірмейм. Осы түнгі 12-ден бастап, қаншама тілек дұғалар айтып отырмын, мен соның бәрін риза болып, оқып, марқайып, сол қуанып бүгін қуанышты күнді бастадым. Оянғанда да сондай бір көңіл күймен, сондай тамаша көңіл күймен. Көп әріптестерім құттықтап жатыр, бірге түскен суреттерін салып жатыр.
Сотан осындай сәттерде өте қуанасың, керек екеніңді білесің. Міне, әлеуметтік желі өмірімізді толық жаулады деген осы. Балалардың ғана емес, ағалардың да туған күні ғаламтормен шектеліп қалып жатыр. Мысалы, Мейрамбек Беспаевтың жекеменшік мейрамы биыл солай өтті. Оған өз өкінбейді. Менің өзі жаңағы әлеуметтік желіде тек қана соны түсінетін сол Инстаграмға да, басқасын түсінемей жатырмын ғой. Содан кейін сояққа қараймыз. Көбінесе телефонға шалып та хабарласып жатыр. Көбінесе сол WhatsApp-қа құттықтаулар жіберіп отыр жақындар. Қуаныштымыз. Құттықтау жіберген және жіберуді ұмытып кеткен әрбір досын Мәкен кешкісін туған күнін бірге тойлауға шақырды. Оны да желден көрдік. Әрбір туған күнді мен жақсы қарсы аламын, шынымды айтсам, Құдайдың берген жасын. Бірақ мен бір туған күнді бір туған күнді салыстырып көрмеп, бірақ қандай да туған күнің болса да қасыңда маңайыңда жақындарың, туған туысқандарың, достарыңмен өткізген, тілекпен өткізген туған күн мен үшін үлкен қымбат туған күн. Ердос Қанаев та риза. Әлеуметтік желге айтар алғысы шексіз, бірақ оның алғысы туған күнмен емес, көлігімен байланысты. Өзі басқа қалада жүргенде көлігі істен шыққан Ердос не істерін білмей дал болады. Ойлана келе Инстаграмдағы жазылманнан көмек сұраудан басқа амалы жоғын түсінеді. Сөйтіп, енді жақсы, Аллаға шүкір жөнделді. Енді кейде халықтың арасында да болады ғой. Мысалы үшін бір біз білмей жатқан нәрсені бір білетін арасында бір мотористер, я болмаса мықты бір источниктер болады ғой. Олар оқиды. Сол мақсатта салған негізінде. Нәтижесі болмады емес, болды. Өте көп болды. Шын байтайын, өте кәдімгідей жаны ашып, кәдімгі дайректке жазып осындай ереке, осындай жағдай мен басында болған, я болмаса мына осындай кісі бар, осындай қаланы осында бұрсын тұрады, барса осы оған барсаңыз барлығын біледі деп көп көмек көрсетті, шын байтайын. Сонымен сол кісілердің несі бойынша жаңағыдай бір СТО-ға апардық. Аллаға шүкір сол кісі тауып берді, біліп берді, машинам жөндеп берді ғой. Инстаграмның бір пайдасын сол кезде көрдім. Ал Жанболат желден таяқ жеді. Журналистермен әзілдесем деп басы бәлеге қалды оның. Мен іште көтере алмаймын мен. Ойнап айтам. Бойы ұзын журналистер жоқ па? Белім ауырып тұр, беріп-беріп адам бер. Қашайын десем ұстап алдыңдар. Сіз сияқты ұзын тілші жоқ, кешіріп қойыңыз. Жанболаттың жұлдыз ауруына шалдыққаны рас болды ғой сонда. Құдай сақтасын, ондай бізде болмаған да болмай ақта қойсын. Енді ол алдында балалардың ойнап түсірек деген нәрсе, бірақ ойбай мен андай желіні шулатады деп ойлаған жоқпын, олар шығарады деп те ойлаған жоқпын. Әзірге бәрі дұрыс, ондай аурудан құдай сақтасын. Біз сіз сияқты аспанда жұлдыз жетеді ғой. Иә, желінің арқасында жетістікке жеткендер ғана емес, жетіскендер де бар. Оларды заманауи тілде хайп ұстағандар дейді. Олар туралы алдағы сюжетте. Ең күшті хайп болған 2018-де. Білім, әйтеуір бәрі хайпап айтып жүреді. Кімге қарамасаң бәрі әйтеуір хайп шеттерінен. Мынаны былай істейік, вайн түсірейік, кино түсірейік, сериал. 2018, бүкіл 2018 жыл өзі бір хайп болды ғой. Өзім үшін де хайп болды. Расында биылғы жыл хайпқа толы жыл болды. Мен сіздер бүгін сабайын деп келгенмін негізі ше. Рұқсат болса бола ма сендер? Ал жылдың соңында мына оқиға шулатты. Елді күлдіремде видео жүктеген әзілкеш халықтан оңбай таяқ жеді. Несі қызық, дымын омайды. Әдейі түсірген ғой, пиар десін деп ойлап, онақты солай болар, елден ұят болар деп, жауаптарын солай қайтырған болар. Жақсы емес бұл видео. Жеттерге күштат маска тауып берді. Парфюмнің есін-еске балға болады емес пе? Дұрыс болмады бұл тірліктерің. Иә, күлдірем деп бәлеге қалды. Нәтижесінде хайптың белінен буындырып тұрып ұстады. Біз ғой, әлі жыл ақталмады ғой. Пока біз, иә, елінде кім және жәния жұмыс. Хайпқа жақын жігіт сұхбат барысында да біраз құтырды. Коньяк жоқ қой. Жоқ. Біз де сөйтіп қалжыңдай береміз. Бірер минуттан соң. Қыздар бар ма? Қыздардан жақта. Мейіржан Мейірханға тыным бермеді осылайша. Сонымен жылдың шулы оқиғасы. Жыл хайпы 2018-де. Не болып еді, хайптың неше түрлі өтті ғой қазір деген. Тоқалдар тема бұрындан ғой ол деген. Тоқалдар темасы. Жоқ, тоқалдар темасын білесіз бе? Кажется, кішкене былай несі. Сол жаққа үміті бар адам қайтадан жазып шығар. жазып шығара береді ғой деймін сондықтан. Байзақов всегда ғой сол хайпта жүрген.
Мейіржан всегда хайпта. Біз хайпта емеспіз енді жайлап-жайлап. Бірақ енді хайпты қазір мынандай болды ғой, атың шықпаса хайп өрте. Атың шықпаса хайп жаса деп. Сол сияқты хайп. Жақсы хайптар, жаман да хайптар үшін айтсам енді. Әзірге бәрінің есінде тұрған хайп Мейіржан мен оның келіншегі. Ой, ё! 17-ші қараша студенттер күні. Жұлдыздар да студенттер болған. Ең қызықты кездер олардың есінде мәңгі. Студент кезіңізде қандай студент болдыңыз? Студент кезінде мен шынымды айтсайын, сырттай оқыдым. Неге? Сырттай оқыдым, өйткені мен жұмыс істедім ғой. Ой, құрмайаным, не дегенше. Мен жұмыс істедім. Шымкентте біз мейрамханаларда музыкант болып жұмыс істедік. Сондықтан мен одан қолым тимейтін еді баруға. Мен бір жағынан нефтегазды оқыдым ғой. А студент кезде мысалы бір ойыңызда қалған қызықты сәттер болды ма? Ақша тықтыңыз ба әлде бес қою үшін? Қою үшін? Жоқ, ондай нәрселер. Білмеймін, ондай нәрсе айттым. Айтпаймын ондай нәрселер. Айдар ағамыз айтады, студент кезімде мен тек қана заочно оқыдым, сабаққа барған жоқпын, студент болған жоқпын. Яғни қызық кездер жоқ есімде. Сізде қалай болды? Мен енді есі дұрыс адам сияқты оқыдым. Мектепті де тәптәуір оқыдым, одан кейін бірінші курсқа да түстім, грантқа түстім, одан кейін бітірдім. Оқыдыңыз? Оқыдым, енді соңғы 3-4 курсты енді кішкене енді үлкен жоғары курстағыларға жалпы сабаққа қатты жиі қатыспаса да негізі бола беретін еді ғой. Менікі енді бір бос уақыт өткен жоқ. Менікі жігіттермен бірге 3-4 курс көп уақытымды Алматыда өткіздім. Да, Айдар ағамыз біздің сабақтан қашып жүр екен. Яғни барлығы сықтау. Себебі жігіттер квартетіне 2-ші курсқа кіріп, уақыт болмай мен сабаққа қатысқан жоқпын деп айтты. Студент болдыңыз ба жалпы? Сабақ оқыдыңыз ба? Әрине, оқыдым. Заочно емес, оқыдыңыз. Иә, заочно оқыдым. Қай жерде оқыдыңыз? Мектеп бітіргеннен кейін Шымкенттегі өзіміздің Оңтүстік Қазақстан Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің филология факультетін оқыдым. Филология, керемет. Қазақ тілі әдебиеті. Ал қандай студент болдыңыз? Сабақтан қашқан кездер болды ма? Сабақтан қашқан кезім болған жоқ, сабақтан қалып кеткен кезім болды. Арнай, енді қалай айтсақ болады. Бірінші курстан бастап біз Еркін Нұржанов екеуміз бірге оқыдық қой. Еркін екеуміз класстаспыз, Асқар Жүнісбек үшеуміз класстаспыз, бір мектепте оқығамыз үшеуміз. Сонымен Еркін екеуміз бір университетке түстік біз. Сол кезде қалай айтсақ болады, сол өнерімізбен көзге түстік те университетте бірінші курстан бастап. Сонымен былай айтқанда университеттің факультетінің атынан барлық жарыстарға біз қатысып отырдық та. Сонымен кішкене еркелік пайда болып, кейде жаңағыдай концерттерге кетіп қалатын кезі, сол кезде қалдырып қойған кезім болды. Ал бірақ былай арнайы қашқан кездер болған жоқ? Болған жоқ. Қызықты кезде сабақтан қашқан кездер болды ма? Онша емес, студент болғанмын негізі. Енді жаңағы сіз айтқан сұрақтың барлығы бар ғой, өйткені мұғалімдеріміз әлі күнге шейін айтып жатады, көрген сайын басын шайқап күліп айтып жатады. Не дедіңіз сонда? Жаңағыдай ғой, қашатыны да бар, асмас анау мынауымыз да бар, әйтеуір деген сияқты. Қаншаға оқыдыңыз? Қызылға бітірді емес дедім мен. Ой жоқ, қате ғой. Жасыл ғой, жасыл. Көкте емес, жасыл. Сера бура малиновый ма? Жарайды, студент кезіңізде ондай қызық сәттер болмапты. Ал жаңа заманның жаңа тобы әлі студент. Негізінде барлығымыз, барлығымыз деп қой, мен оқимын, Мора оқиды, Хай оқиды. Хай бітірді. Арын Тим, Хай үшеуі бітіріп кеткен, біз әлі оқимыз. Оқу орнында танып жатады, иә. Бірақ та мен қазір уже 3-ші курс болдым. Сондықтан да барлығы үйреніп қалып сезе алады. Негізінде мен бірінші курстан бері топтамын, сондықтан да мен студент кезімде де қазіргі кезімде де мен колледждағы аса қатты қызықты сәттерге болмаймын, себебі
жиі-жиі ол жерде болмаймын. Қатыспай жүрем. Сабақтарды мен емтиханға барып тапсырам. Бірақ мүлден бармайын емес, барып отырам, бірақ та тек қана сабақ үшін барып отырам. Ал сіздің студенттік өміріңіз қалай өтіп жатыр?